Басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Маңғыстау облысында есірткіге қарсы күрес басқармасының 3 қызметкері 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Полицейлерге қатысты бұндай үкімді Ақтау қалалық сот шығарды. Облыстық полиция департаментінің қызметкерлері пара талап еткені және қызметтерін асыра пайдаланғаны үшін айыпталды. Тергеу материалдарына сүйенсек, олар өткен жылдың 42-гінде Toyota Avalon автокөлігін есірткі заттарын тасымалдап келе жатыр деп тоқтатып, жүргізушісіне қысым көрсеткен. Қылмыстық жауапкершіліктен босатылу үшін 5 миллион теңге заңсыз пара да талап еткен. Аталған көлікте ешқандай есірткі заты болмаған. Соттың шешімімен жүргізушіні қорқытып, бопсалаған полицейлер арнаулы сыныптық шендерінен айырылды. Сонымен қатар зардап шегушіге моральдық өтемақы төлейтін болды. Қазақстан Республикасы Қылмыс кодексінің 362 баптың 4-ші бөлігі 3-ші тармағымен кінәлі деп танылсын. Оған осы бап бойынша мемлекеттік қызметте басқару, судья қызметін жергілікті өз-өзін басқару органдарында, Қазақстан Республикасының ұлттық банкінде және оның ведомстволарында, мемлекеттік ұйымдарда, жарғылық капиталда мемлекеттік үлесі 50%-дан асатын ұйымдарда, оның ішінде акционер мемлекет болып табылатын ұлттық басқарушы холдингтерде, ұлттық холдингтерде, ұлттық компанияларда, ұлттық даму институттарында дауыс беретін акцияларының 50%-дан астамы өздеріне тиесілі олардың еншілес ұйымдарында, сондай-ақ дауыс беретін акцияларына қатысу үлестерінің 50%-дан астамы аталған еншілес ұйымдарға тиесілі заңды тұлғалар лауазымдарды атқаруға өмір бойына айыра отырып 5 жыл мерзімге бас бостан айыру жазасы тағайындалсын. Жазасын қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемесінде өтеу белгіленсін. Нұрсұлтан мен Теміртау арасындағы ақылы жолдың тазалығына жауапты мекемеге қарағандылық тәртіп сақшылары 500 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салды. Бұл бірінші ескерту емес. Жол сақшылары бұған дейінде дәл осы күре жолда 27 рет зерттеу жүргізіп, 12 жауапты тұлғаны әкімшілік жазаға тартқан болатын. Бірақ келеңсіз жағдай тағы қайталанып отыр. Данная автодорога республиканского значения. Бұл республикалық маңызы бар жол. Қазір екі жиегін қар басып қалғандықтан көліктер бір жолақпен жүруге мәжбір. Тиісінше жол апаттарының қауіп артқан. Ал өкінішке қарай жол бойында қар тазалап жүрген техникалар өте аз. Шығыс Қазақстан облысының шекарасындағы Мақанша ауылының тұрғындары мал аурулары асқынып кете ме деп дабыл қағып отыр. Өйткені 60 жылдық тарихы бар ветеринарлық зертхана жабылудың алдында тұр. 14 адамның жұмыссыз қалатыны былай тұрсын, жұрт өңірдегі өсіп келе жатқан төрт түлікке алаңдаулы. Өйткені бүгінге дейін 10 ауылдық округке қызмет көрсеткен зертхана мамандары мал ауруларын дер кезінде анықтап, сапалы өнімге кепілдік беріп келді. Мәселенің мән-жайына осы облыстағы меншікті тілшіміз Болат Көкенайұлы үңіліп көрді. Қазір бұл зертханада зерттеу жұмыстары жүргізілмейді. Жұрт еріксіз үржарға сабылуға мәжбүр. 14 қызметкерге жоғарғы басшылықтан мекеме жұмысының тоқтайтын туралы ескерту қағаз келіпті. Денсаулық сақтау министрлігінің 680 бұйрығына сәйкес ветеринарлық зертханалардың 3-ші, 4-ші патогенді микроорганизмден жүргізу талабы бар. Сол талапқа жаңағы ғимарат сай емес деп шешім қабылданды. Сол себепті бүгінгі таңда осы мекемеміз жабылуы алдында шешімді жоғары жақтан қабылданған еді. Құрал жабдықтарымыз бәрі сай, біздің тек қана осы ғимараттың күрделі жұмысты қажет етеді. Өткен жылы зертхана бұрынғы Мақанша ауданына қарасты 10 ауылдық округтің төрттілігін тексеріп, 180 мыңға жуық қан үлгілеріне талдама жасаған. Жалпы өңірде 170 мыңнан артық мал басы бар. Бұл Үржар ауданындағы жалпы көрсеткіштің жартысы. Менің өзімде 200-дің үстіндері қара бар. Солардан қан алған уақытта бірде бас шықпайды, 3-ші жыл болды бір сілезден. Осының бар осы азаматтардың еңбегі. Ал әгер әкімінің лаборатория жабылатын болса, осы жергіліктің барлығы бар ғой, ауру боп кетуіне мен толық айталам. Себеп менде 40-50 жыл практика бар менде осы мал дәрігерлік. Бұлар сол малды дәрілеп егіп, қанша пүрсілөзді жоғалтты, қанша аусылды жоғалтты, қанша оспаны жоғалтты, қанша топалан қарасанды жоғалтты. Осылардың арқасы деп білем мен соның бәрін. Егер бұлар емдеп қарамаса, бұлар екпесе, қойшы қанша еріп баққанымен ол мал болмайды, ол өспейді, ол өнбейді. 40 жыл осы зертханада еңбек етіп, зейнеткерлікке шыққан ардагер маман Жұмақыз Төлебаева да бұл нысанның стратегиялық маңызы зор деп есептейді. Шекарамыз 60 шақырым. Қазір ол жабылса, қаншама халығы шырылдап қалады ғой.
қаншама қан алынады ветрачтарымде тұр. Оны түгелін ұржарға апарады. Ол ұржарды тексеріліп қоғанша қаншама уақыт өтеді. Ұржар өзі 17 округті абсорбит етеді. Енді біз қосылсақ 27 округті лаборатория, жалғыз лаборатория оны тексере алмайды. Біз қазақпыз. Қазақ малсыз өсе алмайды. А қазақ мал өсу үшін мал қандай болу керек? Таза болу керек. Бұл нысанның ескілігі жөнінде бұдан бұрында бірнеше рет мәселе қозғалып келген болатын. 2013 жылы мемлекет қазынасынан тап осы мақсатқа қаражат бөлініп, жаңадан құрылыс басталғанда жұрт қуанған еді. Алайда мердігерлердің салғырттығынан бұл нысан толық пайдалануға берілмеді. Аймақтық ветеринарлық зертхана тікелей ауыл шаруашылығы министрлігіне бағынады. Дегенмен аудан басшылығы тығырықтан шығатын жол іздеп жатыр. Ғимаратты күрделі жөндеуге қаржы табылса, зертхана жұмысын жалғастыруы мүмкін. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Үржар ауданынан. Жамбыл облысында агроном жетіспейді. Осы мәселе Таразда өткен Азияның 8-ші агрохимиялық форумында көтерілді. Дала еңбеккерлері маман тапшылығын шешу үшін арнайы жоба жасап, салаға жіті назар аудару керектігін айтып отыр. Оның ішінде қай шаруашылыққа қандай мамандық иесі қажеттігі ескерілуі керек. Қожалық жетекшілері кейбір тыңайтқыштарға субсидия берілмейтінін айтып шағымданды. Мәселен, бағбандардың жапыраққа қолданатын 1 литр тыңайтқышы 7000 теңге тұрады, ал осындай шетелдік өнім 32000 теңгенің көлемінде. Бұған кейбір диқандар қол жетіп қалтасы көтере бермейді екен. Сондықтан оған субсидия бөлінсе дейді жиналғандар. 500-ден аса тауар өндірушінің басын қосқан жиында топырақ құнары төмендеп кеткен айтылды. Елімізге 2,5 миллион тонна тыңайтқыш керек. Қазіргі таңда соның біраз бөлігі ғана қолданылып отырған көрінеді. Қазақстанның жерінің құнарлығы төмендеп кеткені енді бұдан бұл енді ешқандай да құпия емес. Біз енді тыңайтқыш өндірушілер болғаннан кейін біз өз тарапымыздан осы Қазақстанның товар өндірушілеріне ауыл шаруашылығындағы көмектесуге дайынбыз. Ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері субсидиясы болсын, кейін жаңағы жерді жаңағы анализ жасайтын лабораториялар керектігін барлығын айтып жатыр. Денсаулық сақтау саласының мамандары тәуелсіз емтихан алу орталығында тест тапсырып, кәсіби қарымын сынап көрді. 5 жылда бір рет ұйымдастырылатын сынақтың жөні бөлек. Төмен нәтиже көрсеткендер науқастарды емдеу құқығынан айырылады. Жалпы дәрігерлеріміз көбіне ситуациялық емтиханнан сүрінеді екен. Науқаспен тіл табысу жағы да ақсап тұр. Сонымен бұл жолғы емтихан қалай өтті? Мерей Мұратханқызы баяндасын. Мониторға мұқият үңілген ақ халаттылар диагноз саралап отырған жоқ. Олар 50 сұрақтан құралған тестті тапсырып, теориялық білімдерін пысықтап көрмек. Берілген уақыт 75 минут. Бұл емтиханның алғашқы кезеңі. Жауапты сынақ дайындықта күшті. Өте пайдалы тесттер болды. Енді көп кеспейтін сұрақтар болды ғой. Сол сұрақтарды біз кітапшыларды ашып, научный жұмыстарда қарастырып, соның ішінен ответтерін тауып, қалай дұрыс болады, соның бәрін іздеп тауып, сөйтіп жауап бердік. Емтиханның екінші кезеңінде сынақ тапсырушылар 8 клиникалық станцияда тәжірибелік дағдыларын сынады. Бұл жоғары санатын растаушыларға жүктелген міндет. Байқағандарыңыздай дәрігер науқаспен оңаша қалған. Әр әрекетін дауыстап айтып жатыр. Тәуелсіз сарапшылар оларды бейне камералар арқылы бақылап отыр. Ел аумағында осындай 400 медициналық сарапшы жұмыс істейді. Защита здоровья населения и качество оказания медицинской услуги. Халық денсаулығын қорғау, дұрыс қызмет көрсету ең алдымен дәрігердің біліміне байланысты. Тәуелсіз бағалау мамандардың қабілетінің төмен, орта не жоғары деңгейде екенін көрсетеді. Төмен көрсеткіш болып жатса, екінші мүмкіндік беріледі. Дәрігерлер кәсібилігін арттыруы тиіс. Білімін мүлде растай алмағандар адамды емдеу құқығынан айырылады. Біздің мақсатымыз науқастардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Тәуелсіз емтихан алу орталығы өзін-өзі басқаратын ұйымдар реестрінде тұр. Ол 2017 жылы ақштағы ұқсас мекеме негізінде құрылған. Денсаулық сақтау министрлігіне бағынбайды. Мақсаты – мамандардың кәсіби дайындығын тәуелсіз бақылау. Барлық сұрақтар арнайы ақпараттық жүйеде сақтаулы.
Орталық тымыдыда жалғыз, сондаяқ түрлі халқаралық ұйымдардың қолдауына ие. Қазақстандық әріптестеріміздің әлеуеті жоғары, психометрикалық сараптаманы қолға алған үлкен жетістік, тестілеу сұрақтары сапалы әрі қауіпсіз қорғалған, бастысы дәрігерлеріңіз нәтижеге қарай жұмыс істеу керек, білім алудан жалықпаған абзал. Еліміздің тәжірибесін беларусьтықтар да кәдеге жаратпақ, үйрену үшін Қазақстанға арнайы келген. Это очень важный вопрос для любой страны. Мамандарды аттестациялау мәселесі кез келген мемлекет үшін өзекті. Сіздердің орталықтарыңыз туралы ести сала қызығушылық білдірдік. Балтық елдері сіздерді осы бағытта дамып жатқандарыңызды жеткізді. Жалпы мамандарды дайындауға еліміз үлкен мән беріп отыр. Медициналық білім беру жүйесін жетілдіріп жатырмыз. Бүгінде орталық кәсіби тестологтарды дайындауға кіріскен. Ел аумағы және шетелдіктермен серіктестік жөнінде 60 меморандумға қол қойылды. Басты мақсат – халыққа қауіпсіз медицинаны қол жетімдету. Мерем Ратханқызы, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24. Бейбет митингі мен жиналыстар ұйымдастыру және өткізу тәртібі туралы дайындалып жатқан жаңа заң жобасы қоғамның демократиялық жолмен дамуына жол ашады. Сондықтан қазір ол еліміздің барлық өңірінде қызу талқыланып жатыр. Сонда кездесулердің бірі Өскеменде өтті. Дөңгелек үстелге партиялар, қоғамдық бірлестіктер және кәсіподақ ұйымдарының өкілдері мен заңгерлер жиналды. Басқосуда ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің өкілі жаңа заңдағы негізгі өзгерістер туралы тарқатып айтып берді. Қазіргі қолданыстағы заң бойынша митинг пен шерулер өткізу үшін жергілікті атқарушы органдардан 10 күн бұрын жазбаша түрде рұқсат алуы тиіс. Қоғам белсенділері заңның осы бабын өзгерту жөнінде талап қойып келеді. Ал жаңадан қабылданатын заңда осы тектес бірқатар негізгі баптарға өзгеріс енген. Соның бірі бейбіт митингілерге қатысатын адамның санына қатысты бап. Негізгі ұсыныстар, қазір бізде хабарлап өткізуге 250 адамға жуық өткізуге болады, одан көп болса рұқсат алу сол жағынан кішкене мәселелер, ең ұсыныстар бар. Қойылған сан 250 санды қайта қарастыру жөнінде. Бірақ енді ол тоқталып қалған жағдай емес, әлі талқылау болып жатыр. Солтүстік Қазақстандағы 15 баланы бағып қағып өсіріп отырған Култышевтар әулеті көпке үлгі. Бұл үйдің үлкені 18-де, кенжесі 9 айлық. Ата-анасы оларды өзгеге алақан жаймай өсіріп келеді. Бақытын баладан тапқан берекелі отбасына әріптесім Самат Қайырденұлы қонақ болып қайтты. Дим, вот сюда, вот с этой стороны иди, тоже чищайте с ним вдвоем. Бұл Петропавл қаласының тұрғыны Павел Култышевтің шағын ғана шеберханасы. Ұлдары бос уақытта мұнда әкесіне қолғабыс жасайды. Қазір отағасы бауыр еті балалармен бірге әбден тозығы жеткен газ жүк көлігін қайта жаңғыртып жатыр. Жақын арада от алдыртып, техниканы пайдасына жаратпақ. Чем занимаюсь, сам, что могу, как бы им. Өзім дәнекерлеушімін. Білгенімді әркез балаларыма үйретемін. Себебі жақсы тәрбие беріп оларды еңбекке баулу менің басты міндетім. Өзімде көп балалы отбасынанмын. Біз 8 ағайындымыз. Гүлдей нәзік, болаттай берік отанасы Татьяна 20 жылда 15 құрсақ көтерген асылана. 8-і ұл болса, қалғаны қыз бала. Барлығын бірдей жақсы көрем. Себебі алтын шаңырақтың ажарын ашып отырған осы бүлдіршіндерім, дейді Қайсар Жан. Разница нет. Балаларымды бөліп жармаймын, барлығына құшағымды ашып ана махаббатын беремін. Әрине бағып қағуда аздаған қиындықтар бар, бірақ ол бастысы емес. Маңыздысы олардың сыңғырлаған күлкісі. Қазір балапандарымызды қатарынан кем қылмай өсіріп келеміз. Ешкімнен көмек сұрағанымыз жоқ. Адалдық, сыйластық және еңбекқорлық – бұл Култышевтар отбасының басты құндылықтары. Ал үйді базар қылып отырған балалар саны бұйыртса тағы да артпақ. Қазір бұл жания 16-шы сәбиін күтуде. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Бабалар ізімен ғылыми экспедициясы Вьетнам елінің Куньон қаласында. Орта ғасырларда шахар Чампа деп аталатын мемлекеттің астанасы болған. 1280 жылы Құбылай хан осы аймақты өзіне бағындыру үшін сенімді қолбасшысы Сагатуға жүктейді. Тарихи мәліметке қарағанда Сагату бүгінгі қазақ халқының құрамына кіретін Жалайыр руынан шыққан. Толығырақ экспедиция құрамындағы әріптесім Талғатбек Әбіғожа тарқатады.
Вьетнам, шығышағы оңтүстік Қытай теңізімен шайылып жатқан саудаға қолайлы тропикалық мемлекет. Бүгінде шамамен 100 миллиондай адам мекендей. Тарихи дерекке қарағанда, қазіргі Вьетнамның негізі екі мемлекеттен құралған. Оның бірі Дайвет, екіншісі Чампо деп аталыпты. 13-ші ғасырда Қытай жерін толық өз қарамағына алған Құбылай хан осы мемлекеттерге көз тігеді. Сөйтіп әуелі Юан империясымен шекаралас жатқан Дайветті мойындатып, салық төлеуге мәжбүрлейді. Кейін Чампоға ауыз сала бастайды. 1282 жылы Жалайыр Согату бастаған 5000 моңғол әскері дәл қазір біз тұрған жағалауға 100 кемемен жүзіп жетеді. Сөйтіп сол кездегі Чампо елінің астанасы Виджая қаласын жаулап алады. Бірақ королі Индраварману 5-шіні қолға түсіре алмайды. Ол тауға шығып, қалың орман арасына жасырынып қалады. Ал корольдің ұлы моңғол жауынгерлеріне қарсы партизандық ұрыс жүргізеді. Жазық даладағы соғысқа машықтанған моңғолдар осы жолы қалың орман арасында қиындыққа тап болып, 2 жылда бірнеше әскерін жоғалтады. Сондай-ақ жауынгерлер жергілікті ауа райына да үйрене алмаған, тіпті кейбірі аурудан көз жұмған. Сондықтан Согату Чампоға қайта шабуылдаудың жоспарын әзірлеп, орталықтан көмек сұрайды. Құбылай хан жорықты Туганға тапсырады. 1283 жылы көмек сұрап Қытайдан Құбылай ханның атына Алихай деген өзінің көмекші қолбасшысын жібереді. Ол барып сол жақтан адамды жинайды. Құбылай хан оған өзінің кәдімгі жақсы гвардиясы 7000 қыпшақ жауынгерін жібереді. 8000 жаңағыдай қытайлар, басқа добровольцы дейді, өзінің еркімен қосылған әскерлер. Сонымен егер 15-20 мың әскерді алып, мынау жаңағы Алихай осында келгенше Согату шыдамай 84-ші жылы бұлардан кейін шегініп кетеді. Арып ашып шегінген Құбылай хан әскерін Чампо жауынгерлері тұс-тұстан қыспақ қалады. Шайқастардың бірінде Согату қаза табады. Ал бұл мұнаралар сол тарихтың жансыз куәсі. Қазір біз тұрған Куньон қаласы 10-14 ғасырларда Чампо елінің астанасы болды. Осы уақыт аралығында мұнда түрлі соғыс жүрді. 11-ші ғасырдың аяғы мен 12-ші ғасырдың басында жергілікті жұрт дінге бет бұрып 100 метр биіктікке осы ғимаратты салды. Әдетте қалаларды жермен жексен ететін моңғол әскері діни бағыттағы мұнараларға тиіспеген. Ал мынау Юан империясының әскеріне тойтарыс беріп, кейін шегінуге мәжбүрлеген Вьетнам елінің даңқты қолбасшысы Чан Хың Даоның Хошимин қаласындағы ескерткіші. Білгір қолбасшы соғысып қана қоймай, әскери әдіс тәсілдер туралы еңбектер жазған. Осы тәсілдер Вьетнамның Франция мен Ақшқа қарсы соғысында да қолданылды. Сондықтан оның ескерткіші Вьетнамның бірнеше қаласына қойылған. Оңтүстік шығыс Азияға жасаған сапардың алғашқы 4 күні Вьетнамның 4 қаласына арналды. Мұнда бабаларымызға қатысты тарихи жерлерді араладық. Әрине, заттай жәдігерлер сақтала қоймаған, десе де жазба деректерінде мәлімет жетерлік. Сондықтан бабалар ізімен ғылыми экспедициясы өз сапарын жалғастырады. Бағыт Индонезия мемлекеті. Талғатбек Әбдіқожа, Самат Бекбатыров, хабар 24, Вьетнам. Елімізде қысқа универсиада қанатын кенге жайып келеді. Осымен 8-ші рет ұйымдастырылып отырған студенттер ойындарының бағдарламасына бил керлин қосылды. Қазір осы бір спорт түрімен шұғылданатындардың саны елімізде 5000-нан асыпты. Олардың басым көпшілігі жастар. Алматыда универсиада аясында басталған керлин жарысына жоғарғы оқу орындарынан 10 команда қатысуға ниет білдіріпті. Жарыстың салтанатты ашылу рәсімінде сөз алған мамандар осы жарыста көзге түскен спортшылардың ұлттық құрамға шақырту алатынын жеткізді. Алматы мен Қостанай және Солтүстікпен шығыс Қазақстаннан келген керлинг шеберлері енді бір апта бойы өзара шеберлік байқасады. Әзірше Қазақтың спорт және туризм академиясының ұлғыздары турнир кестесінде топ бастап тұр. Универсиада жеңімпаздары 6 наурыз күні анықталады. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа қосылу болсын.